зиянкестермен түрлі өсімдік аурулары дихандарды алыңдататын басты мәселе. Ала жаздай баптаған егіннен өнім ала алмай қалулары мүмкін. Бүгінде республикалық фитосанитарлық диагностика және болжамдар әдістемелік орталығының өңірлік филиалы аймақ алқаптарында мониторинг жүргізіп, шаруалардың жұмысын біршама жеңілдетіп отыр. Жаз айларында мекеме мамандары 1 миллион гектар жерге тексеріс жұмыстарын жүргізеді. Ауыл шаруашылық министрлігінің облыстық инспекция мамандары жылда әр аудандағы егіс алқаптарын аралайды. Ондағы мақсат үйірлі зиянкестердің таралуына жол бермеу. Зиянкестердің алдын алу жолында химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіледі. Егіншілікке қауіп төндіретін зиянкестердің бірі азиялық және итальяндық пұрыш жегертікесі. Өңір диқандарын алаңдататында осы мәселе. Жәндіктің бұл түрлері өсімдіктің кез келген түрмен қоректене береді, тиісінше егінге залал келтіреді. Былтырғы жылға енді ең зерттеу жұмыстары миллион гектарға шамада жүргізілді. Соның несінде зерттеу жұмыстарының нәтижесі бойынша 9160 гектар жерде зияндылық шегінен асқан шегірткелердің көлемі табылды. Соған қарсы химиялық өңдеу жұмыстары республикалық бюджет есебінен жүргізілді. Оның негізінде бұдай бөліп қарайтын болсақ 5760 гектар итальяндық бұрысқа қарсы жүргізілді. 3400 гектар жерде азиялық шегіртке дейміз, Күршім ауданы мен Самар аудандарында жүргізілді. Зиянкестерге арналған оқшашу жұмыстарына зертханалық талдау жұмыстары жүргізіледі. Жаз басталмай зиянкестердің саны сарап қалынады. Арам шөптерді анықтауға арналған мониторингте қолға алынған. Көктемгі жазғы зерттеулерде біздің анықтайтынымыз ол дер нәсілдер дейді, личинкалары қандай жағдайды екен, әмбе санын анықтаймыз, және таралу мүмкіндіктері, таралу жерлері, және плотность дейді, тығыздығы. Солардың негізінде біз болжам жасап, химиялық өңдеуге болжам береміз. Биыл итальяндық Прусқа қарсы химиялық өңдеу жұмыстары Алтай, Зайсан, Қатонқарағай, Күршім, Самар, Тарбағатай аудандарында жүргізіледі. Биылғы жылғы жоспар бойынша миллион гектар жерге тексеру жұмыстары жоспарланып отыр. Қазіргі кезде мемлекеттік сатып алу дейміз, қызметтерді химиялық өңдеу жұмыстарын жүріп жатыр. Бұған барлығы бұл көлемге 4 жерішті бір күштері қатысады. Және де бір жеңіл ұшақ қатысады. Қазіргі кезде болған республикадан бюджеттен ақшалар бөлінді. Биологиялық препараттар қоршаған ортаға, табиғатқа зиян аз. Биыл егістік алқаптарын дезинфекциялауға бюджеттен бөлінген қаржы жеткілікті. Барлық жоспарлы жұмыс кестеге сай жүргізіледі. Фатима Тілеханқызы, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.